Елімізде мемлекет басшысы жариялаған «Таза Қазақстан» жалпыұлттық акциясы жалғасуда. Жастар демалыста ғана емес, жұмыс күндері де қала өңір аудандарын көң-қоқыстан тазалауға атсалысуда. Науқан басталғаннан бері абаттандыру, өзен жағалауларын ретке келтіру шаралары қоса жүргізіліп жатыр. Жалпы халықтық сипатқа ие болған тазалық науқаны аудан орталықтары мен елді мекендерде де кең ауқымда өтуде. Аға буын да жастар да ортақ іске жұмылған. Айтуларынша акцияның туған өлкеге деген сүйіспеншілікті арттырудағы, қоршаған ортаға деген қамқорлықты тәрбиелеудегі мәні зор. 12-ші тамыз халықаралық жастар күніне орай облысымызда бірыңғай іс-шаралар жоспары бекітілген болатын. Осы жоспар аясында бүгін 3-ші күн, яғни «Таза Қазақстан» акциясы бойынша аудан жастар бастау алып, және де аудан тұрғындары, мекеме қызметкерлері осы акция аясында ауылымызды таза ұстайық атты ұранымен өз қызметтерін атқаруда. Жалпы мақсат ауылымызды таза ұстау, ұйымшылыққа шақырып, барлығымыз бірігіп осындай іс-шараларды атқарып жатырмыз. Экологиялық науқанға қатысушылар Өлеңті өзені жағалауын көң-қоқыстан тазартып, қураған шөпті жинады. Табиғат аясында тынығушылар мен жағажайларға келушілерді тазалыққа шақырды. Жайық өзені жағасында өткен экологиялық акцияға 100-ге жуық жас қатысты. Олардың қатарында Жасыл ел еңбек жасақтарының сарбаздары мен оқушылары да бар. Жастар өзен жағалауын тазалап қана қоймай, экологиялық мәдениетті қалыптастыру, қоршаған ортаны қорғау бағытында пікір алмасты. Айтқым келетіні, ешқашан мусорды шашпаңыздар, таза ұстаңыздар, өткені Орал жасыл қала, оны шашып керек емес. Судан кейінгі қалған мусорларды жинап кетіңіздер, қиын болмаса. Барымша үлесімізді қосайық, бір жағынан өзімізге сауап деп айтқым келеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша «Таза Қазақстан» акциясын қолдаушылардың қатары күн санап артып келеді. Қазір тұрғындар тарапынан көптеген ұсыныстар келіп түсуде. Қазіргі таңда қала бойынша ағаш отырғызамыз дейтін жастар, жас кәсіпкерлер және достық өздерінің қозғалыстары, ұйымдар өз инициативаларын білдіріп, бастамаларын білдіріп, осы қаланың тынымбақтарына, скверларға өздерінің ағаштарын отырғызуға және мектеп оқушыларынан құралған қозғалыс осы экологиялық акцияға өз үлестерін қосып жатыр. Өз бастамаларымен тек қана біздің тараптан емес, жастардың ұйымдарының тарапынан емес, олар өздері де жаңағыдай осы қатысамыз, қаламыздың таза болуына өз үлестерімізді қосамыз деп жатыр. «Таза Қазақстан» акциясы басталғаннан бері қала аумағын тазалауға 2000-нан астам белсенді жас үлес қосқан. Гүлден Аюпова, Қалыбек Ақырап, Әлихан Исқазиев, Ақжайық ақпарат.